Елбасының 5 институционалды реформасын жүзеге асыру экономикалық өсімге қол жеткізеді. Отандық экономиканың қарыштап дамуына сүбелі үлесін қосады. Реформа аясында қазір еліміздің әрбір аймағы тыңғылықты жұмыс атқаруда. Мәселен, облысқа қарасты Шу өңірі. Индустриалдық жобаларды жіпке тізген ауданда қиыршықта зауыты өз жұмысын одан әрі жандандыруда. Шудағы қиыршықтас өңдейтін шоқпартас сат зауыты 2011 жылы жұмысын бастаған. Кәсіпорын құрыларда 21 гектар жерді 49 жылға сатып алыпты. Кейінірек 2012 жылы жаңа қосымша екінші өнеркәсіпті іске қосады. Осылайша 2015 жылы 100 миллион теңгеге күніне 200 куб қиыршықтас өңдеп жұмыстары жандана түскен. Қазіргі уақытта 90-ға жуық жергілікті аудан тұрғындары тұрақты жұмыспен қамтылған. Осы тас шығарамыз осындай жерде. Үш түрлі тас. Путевой, отсек, технический. Бәрі бізде осында жұмыс, бәрі жақсы. Бір сменде үш адамнан жұмыс істейміз. Отандық өнімге сұраныстың қажеттілігін ескерген Шоқпартас сат серіктестігі теміржол, тас жол мен құрылысқа қажетті материалдарды өндіруді қолға алған. Мәселен, өндіріс ошағы тас майдалау фракциясының үш түрін өндіреді. Үшінші түрі құрылыс пен бетон зауыттарына керекті фракция өнімі. Біздің шығатын фракция, үш фракция шығады. 25-60 темір жолға, онда 20 фракция құрылшағына, и 10-20 деген отсекіміз жол ташолына жаратылып алыватыр мекемелерді. Кәсіпорынның іске қосылуы аймақ экономикасының өсуіне, отандық өнімнің нарыққа шығуына және жаңа жұмыс орындарының ашылуына үлкен септігін тигізуде. Сондай-ақ өңірдегі шалғай елді мекендердегі білім ошақтары мен балабақшаларға қол ұшын беруде. Келбет Шәмші, Жұмахан Төлеуұлы, 77 News, Шу ауданынан.